Алматы қаласының жаңа кімі Сағынтаев Мырзаның назарына. Қысқа Азия ойындарына арналып соғылған трамплин құрылысшылар 9 жылдан бері айлықтарын ала алмай келеді. Айтуларынша дауды жауып, еңбекақылары Алматы қаласының әкімдігі өтеп береміз деп өдеткен. Алайда ортаға делдалдар түсіп, қаржы ұстағанның қолында тістегеннің аузында кетті дейді олар. Шаңғы мен тұғырдан секіруге арналған трамплин құрылысын соғу үшін Алматы қаласының әкімдігі тол құрылыс компаниясын шалдаған. Құрылысшылардың сөзінше қаражат пен уақыт тапшылығына байланысты, құрылыс басқармасы бас мердігерге жұмысты өз ақшасына аяқтауды ұсынып, кейін есептесуге уәде еткен. Алайда айтуларынша Азияда аяқталған соң ақжағалар кейін соғылған нысандардың актіне қол қоймай, компания банк алдындағы берешегін жаба алмай банкротқа ұшыраған. Серіктестік басшысы инсульт алып, төсек тартып, жатып қалған дейді ұшым мүшелері. Қалалық әкімнің бірінші орынбасары Мұхажан бізді қабылдаған. Біз сонда біз барлық мәселені түсіндіріп айттық, осындай 270 миллион жұмыскерлерге жұмыскері бар, ИТР бар, соларға ақша төленбеген. Оларды айтты, бәрін шешіп береміз деп меморандумға қол қойып бәрін келіскен. Алайда артынан аудитор компания тексеріс жүргізіп, нысандардың бой көтергенін мойындап, 270 миллион теңге қарыз төленсін деген шешім шығарған. Ұжым араларынан белсенді азаматты сайлап, әкімдік уәде еткен жалақыны сол азамат арқылы алып отырмақ болған. Алайда екі арада ақшаның төленген төленбегеніне қатысты үлкен дау туған. Ол списокта арыз жазып жүріп жеттім, қолыма бермей қойды. Ол списокте мына кісілердің бәрі ақша алып қойған. Менде қазір 1-2 қағазы бар, көрсетсеңіз көрсетемін. Ақша алып қойған, бірақ бұл кісілер әлі көктейін алмаған. Ақшаны жұмға үлестіріп беруді қолға алған азамат бүгінде жеке кәсіп орны ашқан. Айтуынша әкімдік жұмысшыларға қарыз емес, ал берешекті осы уақытқа дейін әлде бір инвестор төлеп келген. Благотворительность пен беріп жатырмын мен. Мен өзім жұмыс істеп. Бірақ компания әлі баста сіздікі болмаған ғой. Жоқ, мен кім емес. Мен просто электрикпін ол жерде болған. Мен сөйтіп ИП ашып, өзім жұмыс істеп, ақша беріп жатырмын елге. Благотворительность жасап жатырмын. Акимат қарыз емес, ешкім. Қарыз Давыденко мен Тишковец қарыз ақша. Қаражы транзакциясын қадағалаушы ретінде бекітілген қалалық еңбек инспекциясы Сарифтің құжаттары түгел, енді 80 миллион теңге берілмеген қарыз қалды деп отыр. Әйтсе де ақшаны кімнің алып, кімнің алмағанын олар да жіті тексермейміз деп даулы істен аттондарын ала қашты. Ал 100-ге тарта құрылысшы осы мәселені айтып, ішкі істер департаментіне, прокуратураға, ұлттық қауіпсіздік комитетіне арыз жазған екен. Алайда құзырлы мекемелер қылмыстық құрам жоқ деп арыздарын кері қайтарған көрінеді. Жанар Шолтаева, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.